Яңа юл шаты тынышлық проспекті білен корабелін урамлары кесешкен участок цүкләндіріле. Уз изоляцияда отырушыларға бетліклер хам антисептиклар, түбән кама боксшылары хайри акциясына қошыла. Хүрмәтлі ветеранларға біргеле прәхмәт әйтек, сізден видео құтлаулар күтәбіз. НТР каналы өз ішін дауам ете, сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз, студияда Гүлия Нигматуллина. Хайырлы кеш. Бүгін Түбән Кама муниципаль районында коронавирус йоқтырының 11 яңа ұшырағы расланды. 7 пациент үйде изоляцияда, табиблар күзәтуі астында дауылана. 6-сы ОРВИ білгілері білен, 1-сі симптомсыз. 4-сі район госпиталінде. Әлегірек шәһәрде коронавирус йоғышы білен ауруының 61 ұшырағы тіркелген еді. Тәулік ішінде республикада 68 кіші тірілген, шуларының 4-сі Түбән Камадан. Кама оланында яшәүче соңғы Бөйүк Ватан соғышы ветераны яқты дөнья белән хушлаша Кобяков Демьян Павловичқа ноябрь айында 96 яш тулған булар иде. 44-нче йылда ул 3-нче дәрәҗә Дон ордены белән бүләкләнә. Сугыштан кайтып балалар, оныклар күрү бәхетенә ирешә. Демьян Павловичны соңғы йылға туғаннары иртәгә озатачак. Җеназа көндезге 10-ға билгеләнгән. Карабельні урамы бойла бақшыларға елте тұрған елны ябайшақлар Ильинкаға қазір Красный Крюш ашабарыға тұры келешек. Бұ мәжбүрі шара тек уақытлыша оңайсызлықлар қошан башланашағы әлі білгілі түгіл. Елшылар қазір күннер жылы тұрғанда көбірек іш-ішлерге тұрыша. Үйім-үйім қора жер, құм хам вақташлар, ішшілер тұнышлық проспекті ақырында болашақ трассы жеуге әзірлік ішлері олып бара. Әлігі орында тірі үшіндегі елшаты барлыққа келешек. Бұ машинет үшілер ұңайлығы үшін ішленілі. Алексейский Дарстрой, маңа берілген бұл күнде 120 миллион ақша. Мен бүгін көресіз, шынды ішілері барабыз. Карабеліні ұрамы қолқылықта орнашқанға елшатын тегізілер үшін үшілерге 500 метр кенгіліктегі асфальт үсілігін қырыға тұры келешек. Машинер түшілер үшін бұ үш вақытлыша оңайсызлықлар тудырашақ. Тегі жолы ясағанда біз зарайын айтабыз, что абез қояны өтәріге, нешек өтәріге екен барсында ұл вақыт еткеш біз аны барсында айтабыз. Юл шатын түзігенде ливневкаларының дайы саяшақлар мұның үшін тұрбаларыны енді олып келгеннер. Барлық үшлеріні октябрге тәмамларға планнаштыралар. Шақсы ұртқа кіріп, қожаларыны құрқытқан сөз қорақ төгіл құндыз тұрында бара. Кемірушіні түзушілер бестесінде көргеннер. Қырғи жәнліктен құрқып, кішілер құтқарушыларыны шақырта. Орынға келген білгішілер құндызыны тұтып алып, сулыққа жіберелер. Шустра. Яңалықлар тапшыруын интернетте да қарай аласыз. Кешкі 6-да ВКонтакте шілтеріндегі НТР-24 түркімінде туры трансляция башлана. Материал қызықсыны ұятса, ейсе бұршыған сұрауығыз болса, турыдан туры бізге язаласыз. Бүйік жиңу күні оңайынан Россия Күләм Халық фронты фотопроект ұйыштыра. Әлігі акцияға Түбән Камыларда қошыла. Шәр урамларында Бүйік Ватан соғышында қатынашушыларының фотобаннерлары орнаштырыла. Оларда ветеранларыбызның ақыллы сөзләре де язылған. Хәзір Түбән Камыда мондай фотосүрәтләр үш урында бар. НТР медиахолдингі илан еткен жиңу күнінде бірге флешмобына Тотар Конгрессы да қошыла. Видеоролик тау қошылар, студентлар, түрлі хүнер иелері 9-шы май бейреміне бағышлап шығыр оқилар, фронта қотнашқан бабалары турында сөйлілер, ветеранларға жылы тілеклер жеткірелер. Проект авторы Тотар Конгрессы башқарма директоры Василия Исмағилова. Әйтірге керек видео мүрежағатларыны сіз де бізге юлы аласыз. Мұхтарам шағардашыларға рахмет сөзлерін бірге әйтік. 1942 жылда өзі тіліп фронтқа кеті, сапер болып қызмет еті. Сталинград ішін болған соғышларда яраланып, госпитальда дауалана. Соңынан ол Венгрияға жіберілі. Спортшылар мұқтаждарға ердем етерге бола. Түбән Кама боксшылары өз изоляцияда отырушы шәһәрдәшләргә керек яраклар өлеше, төп иғтибар саклану шараларына юнәлтеле, битлек, антисептиклар. Күтелмәгән кунакларны шәһәрдәшләр яхшы кәйеф белән каршы ала. Май бәйрәмнәрендә волонтерлар йөзләп адреста булырга өлгергән. Киләчәктә дә хәйрия эшләрен дәвам итәргә планлаштыралар. Алланың рәхмәте жаусын, исән сау ерегіз олым, бік зұр рәхмәт федерацияғызға, бізді шай зұрлағандарға.
Рәхмәт сезге, барыгызға да. Исән сау болығыз. Шерлемеске йыллар тыныш бұлсын, барда ибәт бұлсын. Оста баяншығына түгіл тол шыбығынан түрлі кәрзинлер, тол бешіклерді үре. Бұйыл Исә тасырының 100 йыллығына бағышлап, Разат Даутов қималарын Россия ғам Татарстан әлемлеріне бояған. Ишік алдын матур етіп безеу тұрында қиялын тұрмышқа ашыру үшін Разат абыға шоқты уақыт керек болам. Бояу үші де пұхтәлік, түгеллік тәләп ете. Узған йыл ұлманнан барабап қаттым. Куак, метр ялына кесіп, сұлай, мәне сұлайтып, қима тұрып көйдім. 5 метр бияққа, 5 метр тияққа. Сұшының 5 метрін ұйлап-ұйлап еріндәгін, топталын әйтен, Татарстанның 100 жылығына өзімнің бір үліш кірсін әлі, шыққан сайын көз түсін, кішілер кіріндері көңілі болсын деп, бұяп көйдім мен мәне. Юғары Шаллы ауылында яшаушы музыкант һәм сәнғәт әһелен Түбән Кама районында белмәүчеләр юктыр. Даутовлар җырлы моңлы гаилә. Өйләрендә нәселдән-нәселгә күчкән 7-8 төрле баяннары бар. Разат абый уен коралында Россия һәм Татарстан гимннарында бик оста башкара. Бүгін Рамазан айының 13-ші күні сізге сәхәр һәм ауыз ашу вақытларын тәғдим итәбез. Қияш 3 сәғәт 36 минутта шыға, иртәге сәхәр түнгі 1 тұлып 36 минутта тәмамланырға тиеш. Ауыз ашу вақыты 8-28 минутта башлана, тұтқан уразаларығыз қабыл болсын. Әгер де сізнің сүйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қада жібер аласыз, оның номері 8-917-93-73-077. Шалтыратулар тәулік әйленесі қабыл етілі, яңалықлардан сың Валуха тапшыруын қораға ұнытмағыз. Владимир Устапышықши хан блогер, оның ризықлары әр кімнің көңіліне хош келерлік. Сіз бұңа өзігізді инана аласыз. Бүгінгі мен шулар, мен Гүлия Ниғматуллина сізнің білен келесі шырашылары қадар сау болашам. Жеді себепсіз үйден шықмағыз, өзіңізді сақлағыз. Сегізінші май күні Түбән Камада айызушан бұлтлы хауа күндіз 26, түнлі 14 градус жылы күтілі. Алдағы күнлерді термометр бағанасы 19-25 градусыны көрсетәшек деп оразылы синоптиклар.